ойлайсың ба? Баланың бір жасқа дейін 8, ал қалған 20-сы 2 жасқа дейін толық шығуы керек. Оларды сүттіс, яғни уақытша тістер дейді. Ал оның сау болуы бала денсаулығының дұрыс дамып, жетілуіне әсер етеді дейді дәрігерлер. Біріншіден дұрыс шайнамайтын, дұрыс тамақ жей алмайтын баланың ас қорыту жолдары да дұрыс болмайды. Үшіншіден сөйлеу қызметі бұзылады, сөздері дұрыс болмайды. Үшіншіден балада психикалық кішкене өзін төмен санау пайда болуы мүмкін. Және ол система дұрыс болмауы мүмкін болашақта. Карис деген ол біріншіден инфекция ошағы ғой. Ол басқа организмдегі орындарға барып, басқа да орындарының қабынуын тудырады. Баланың алдыңғы күрек түстері 6-7 жасында өздігінен түсіп, орна жаңа түс шығады. Ал азулары 9 жасқа дейін тұра береді. Сол себепті оларды жылуға болмайды. Керісінше дер кезінде емдетіп, үнемі бақылауда ұстаған жөн. Балалардың тістері қалай жарып шыққаннан бастап, дәрігерге келіп, бір рет кеңес алған дұрыс. Қарапайым заттардың өзін көп ата-аналар біле бермейді. Бірінші ол дұрыс тазалау, дұрыс щетка, дұрыс паста, ол гигиеналық шаралар. Екіншіден түнгі тамақтануды сумен алмастырған дұрыс. Үшінші профилактикалық шаралар тәттіні азайтып, нормасымен, мөлшерімен, сосын құрамына қатты заттарды енгізу керек жейтін. Соның көмегімен олар тісті механикалық тазалайды. Бүгінгідей озық технологиялардың арқасында емдеу процесі жеңіл өтеді. Сол үшін стоматологиядан қорқудың еш қажеті жоқ. Тіс дәрігеріне бірінші рет барып, батылдығы үшін диплом алған 4 жастағы Ерасылдың да балаларға өз айтары бар. Атыңым сен? Асылбек Ерасыл. Сен қанша тісің емдеді? Білем. Ауырды ма? Тағы барасың ба?